Заңсыз алкоголь саудалаған Петропавл тұрғыны ұсталды. Елу жастағы азамат Шалақын ауданындағы ауылдардың бірінде көлденең жолмен көктейін тауыпты. Полицейлерге шағымданғанда елді мекендіктердің бірі көрінеді. Заң бұзушы көлігіндегі ішімдіктің қайдан және не үшін алынғанын түсіндіре алмай тәртіп сақшыларынан қашып кеткен. Қазір бұл іске қатысты әкімшілік іс қозғалды. Жалпы жыл басынан бері алкогольді заңсыз сату бойынша 120 факті тіркелді. Айналымнан 500 литрден аса ащы су алыныпты.